Patrick Thomason. Соңғы 30-40 жыл бойына көзі тірі ақындардың шығармаларын талдамаған ЮНЕСКО, Мұхтар Шахановтың өркениеттің адасуы, жазагер жада Касма формуласын, екі роман поэмасын кезек қарап, әлемдік деңгейде қызу пікірталас тудырған ақын шығармаларын ғаламның барлық басты тілдеріне аударуға тапсырма берді. Ақын болу деген сөз, өз халқыңның қайғысы мен мұңына өзгелерден жақын болу деген сөз деп түйіндейтін ағай ақынымызды тағы да ортамызға қошаметпен шақырсақ ағайын. Мұхтар аға. Жаңа қазақтар, немесе рухани байлықсыз да мемлекет құруға болады деп ойлайтын жас бизнесменге хат. Жаңа қазақ, шала қазақ жасыным, алшысынан тұрды бүгін асығын. Саған қарап ойландым да жасыдым. Айырмаған азғыны мен асылын, мына ғасыр
бәлкім сенің ғасырың. Мұна ғасыр безбүйректе өр ғасыр. Жүрегінде сезім емес қорғасын. Шетке қақтол тұлпарымен жорғасын. Қақпай қайтсын, бәрін сатып алуға, әм сатуға мүмкіндігі болғасын. Сенде қазір думан дәурен масат күн. Өзіңді өзің бар жауаптан босаттың. Рухани байлыққа да тазаттың. Аудандағы жалғыз кітап дүкенін сатып алып, сырахана жасаттың. Тез ашылып саудагерлік дарының, таудан таста қайтпастай өрі арының, саудаладың Алматының жарымын. Ұлағатты ұлы қазақ елінде сатылмайтын байлықтар да барыным. Жалғыз саған борыштыдай барғалық, топ ішінде ісіп кеуіп нарланып, кекиесің қол беруге арланып. Дегенмен біз сені туған ұлттың сатылмайтын қасиеттерін құрғадық. Көз көп қазір сыртымыздан сын айтар, байтеректі мазақтаса құмайтал, ерден бұрын ер сенімі мұң айтар, бірақ бізге өз ұлтыңды өзгеден кем сүйесің деп қанекей кім айтар? Асау дауысы әр қиырдан естілген, ағаң біз-біз ертесейіп кешкілген. Аман қалған талай қарлы көшкіннен, уақыт артқан абырой мен беделі сұрап, сатып алынбаған ешкімнен. Желтоқсан да құрық түсіп арманға, жас буынның өзегін өрт шалғанда, үнсіздігі айналып зор қорғанға, дәл бүгінгі батырлардың көбісі үстеліне жасырынып қалғанда, найзағайлар жар шұрқытып аспанда, ұлтымызға ызғарлы үрей шашқанда, қыздарымыз қайсары мінез ашқанда, кей еркектер құдай қара басқанда, ұқсағанда піштірілген қошқарға, Қонаевтың жақсылығын көргендер, Қонаевты жалғыз тастап қашқанда, сақырыпқа іні болып табысып, Горбачевпен Крушчевпен қағысып, талай залым Алпауытпен алысып, біз тіккенбіз басымызды бәйгеге, бар қазақтың арнамысын абыш. Ұлтымыздың әр мұңының басында, салтпен сана тілмен дәстүр қасында, арал зарыш шапқан кезде насырға, қорғаушы боп тағы да біз жүргенбіз, мейірім қосып мейірімсіздеу ғасырға. Тамырсыз жан жұрт мұңына саңырау деген пікір рас беді тәңірау. Неге болдық рухсызға қоңырау? Қандай қорлық ағыл тегіл дәулеттен дәулеттінің жан байлығын танымау? Дәстүріміз тұрсы екен деп күшінде, егемен ел болудан сап түсінде, ұларманы запыран боп ішінде, сан ғасырлық ұлтымыздың шайқасы сендейлерді тайраңдату үшін бе? Мұндай бақты көрдің бүген түсіңде, бүгін жұртты менсінбеген пішінде, шыға келдің айналып тасмысыңге. Біздің қилы күресіміз кешегі сені атқа отырғызу үшін бе? Біздің дәуір нарықтан кеп табылды, бірақ нарық жүрмей жатып жаңылды. Нақ сол тұста сынап қалдың бағыңды, қоған мүлкін заңдастыра жымқырып, іс баста бен байлық сел бі бағылды. Рухынан артық қойған қарынды шын безбүйрек болып шықтың алымды. Нәтижеде жұрт қалтасы қағылды. Ал әйтпесе мынау үйлер, зауыттар қайдан тапқан дәулетіңе алынды? Бөлінсе де сана төртке мешке нарық саңы солай жөнсіз тиіспе, дейді біреу шығып алып мешке. Сонда қалай кедейленіп барғалық жүзақ адам бай болуға тиіспе? Жүз бай шырқап миллион кедей апырған, пайда тымаз жүз бай еккен дақылдан. Кім бар жұртты тең байуға шақырған? Кім бар жұртты тең байуға шақырған? Фарабиден мұқтел кім деп сұраса, қайыршысы жоғыл деп ақылмар. Сорласа жұрт рухсыздан сорлайды, қырандардан биік қойсақ торғайды, отанды кім торғайлардан қорғайды? Рухсыздың, қайырсыздың байуы бәлкім ертең ұлтымызға зор қайғы.
жинасаң да әлемнің бар алтынын, адалдығын көрсетпесе жарқылын, қоршар сені салқын шаттық салқының. Ешкім рух байлығынан бөлініп, шын бақытқа жеткен емес жарқыным. Бақытым деп ойламадың.
алмадың сырларымды өзіңе арнап жазған жырларымды сезбедің ұзақ түнде шанда кешірімді Ассаламу алейкум, аса құрметті жауқар жырдың жанашырлары. Мұхтар аға, қазақ халқы үшін, қазақ руханияты үшін мың жасай беріңіз.